Экс-денсаулық сақтау вице-министрі 500 миллион теңге көлеміндегі бюджет қаржысын талан-таражға салды деген күдікке ілініп отыр. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте дәл осылай деген қаржы министрлігі қаржы мониторингі комитетінің төрағасы Жанат Элиманов бұрынғы денсаулық сақтау вице-министрі Олжас Әбішевке қатысты тергеу қалай жүріп жатқанын айтып берді. Олжас Әбішев денсаулық сақтау вице-министрі болып 2018 жылы тағайындалған. Ол цифрландыру және ақпараттық қауіпсіздік мәселелеріне жетекшілік етті. Қазір ол дәп осы салаға бөлінген бюджет қаржысын жымқырды деген күдікке ілініп отыр. Айта кету керек, бұған дейін бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басшысы Алик Шпекбаев хабарлаған болатын. Енді тергеу кезінде Әбішевтің бұл қылмысты 2018 жылы, яғни коронавирус пандемиясынан көп бұрын жасағаны анықталды. Ол ақпараттық жүйені құруға бөлінген 500 миллион теңге көлеміндегі бюджет қаржысын талан-таражға салды деген күдікке ілініп отыр. Сот санкциясымен ол қамауға алынды, тергеу амалдары жүргізілуде. Жанат Элимов сондай-ақ елордадағы Конгресс Холдинг бұрынғы директоры өзінің бағынышты қызметкерлерінен қылмыстық топ құрып 1 миллиард 800 миллион теңгеден астам қаржы ұрлағанын хабарлады. Қазір Сәкен Әбдірахмановқа қатысты қылмыстық іс жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек баспасөз мәслихатында жалған купюраларды өткізген банктің әшкерленгені де жария етілді. Шымкенттегі банктердің бірінде номиналы 500 евро болатын жалған ақша купюраларын өткізу фактісі анықталды. Жалпы сомасы 4000 евро. Бір қызығы, бұл қылмысты сол банктің 5 қызметкері жасаған. Қылмыстық іс аяқталу сатысында. Анықталғаны, биылғы жылдың тек 8 айында қылмыстық топты ұйымдастырушылар мен олардың мүшелеріне қатысты 44 қылмыстық іс қозғалды. Қыруар қаражатты қылмыстық жолмен қолма-қол ақшаға айналдырумен айналысатын 60-тан астам ұйымдасқан топ анықталған. Салтанат Нысанбек, Ботагөз Исламқызы, Алматы арнасы, Нұр-Сұлтан.